Ауыр атлетика жұлдызы Илья Ильин спортпен қоштасуы мүмкін екенін мәлімдеді. Бәріне жарақаты себеп. Төрт дүркін әлем чемпионы бұған дейін 2020 жылы Токиода өтетін олимпиадаға қатысатынын айтқан. Бірақ омыртқасын зақымдап алған Илья бір апта бұрын Түркменстанда аяқталған әлем чемпионатына қатыса алмады. Пекин және Лондон олимпиадаларының алтын медалінен айырылғаннан соң зілтемірші алғаш рет 42 айында Қазақстан біріншілігіне қатысып чемпион атанды. Зақымданған омыртқасын емдетуге Илья Ильин Түркияға ұшып барады. Ал Токио олимпиадасына қатысу үшін атлет 6 жарысқа қатысу керек екен. Спорттық мансабын аяқтағаннан кейін зілтемір жұлдызды жастарды жаттықтырмақ.